Сухой блатной болды да. Қызым жоқ па деп жаныма кетті. Сен барған көрдік на мал. Көзіммен көрмедім бе, сөйлемедім. Мал барған ғой. Сухой блатной. МЖлар, сіздерден кешірім сұраймын, что алдыңғы сториста қатты сүйкімді болып билеп қойыппын. На! Мына сторис үшін де кешірім сұраймын, қатты күліп ебедейсіз айқайлағаным үшін. Құрметті достар, құрметті МЖлар, алдыңғы стористан кәдімгідей ауылдың атмосферасын сезініп қалған шығарсыздар музыкамен. Айтпақшы, бүгін сториста үшеуміз активныймыз, иә? Актив. Еще бүгін кешкі сағат 7-де жаңа вайн шығады, мына жерге уведомление қосып қойыңыздар. Кәдімгідей трендте жүрген номер один сыныптас 7 сериалын ауылда үйде телевизорден көріп жатыр. Баха Родиктің үйінде ғой, Баха Родиктің үйінде. Баха страшно күтіп жатыр енді. Че там, мать? Көкелер болады ғой, машинасын беріп жіберетін. Фарың жақтың ба? Мынау ма? Иә. Мынаны газ айдай аласың ба? Қарап от, мынаны гай ұстап, айнап позор қылып тұрма барып. А досың ба қасында? Короче, Асқар баламды киіндіріп қоймасам, әбіржіп кетті. Неге алып келдім костюм шалбар? Қайсысы ұнап тұр? Үстіңдегі ма? Не бір түйіп тұрсың? Ыңырси бермей айтқанда ал. Кешелі бері ұйықтамай, бір сутка ұйықтаған жоқпыз ровно. Дәл қазір енді ұйықтауға бара жатырмын. Примерно сағат 11-лерде тұрамын, бірақ сағат 7-де жаңа вайн шығады, ұмытып кетпеңіздер міндетті түрде. Сіздерден поддержка. Ассаляму алейкум. Қалайсыңдар? Бүгінгі күндерің сәтті өтсін. Бүгін бір қайырлы таң деп айтатын күн болып тұр екен. Өйткені ерте ояндым кішкене. Қайырлы таң. Мына атаңның баласын, Жексұрын баласын, о бірінші классында бір киіндірдім, одан кейін әлі киіндірген жоқ. Деген ерекше амандасу. Ассаляму алейкум деп. Сол бүгін барып бір 3000 теңгеге ақ көйлектен бір екеуін әперіп қою керек болып тұр, иә. Он бірінші класс вообще. Ой, қоя тұршы. Бір базарға алып келдік. Мына жерге базарға алып келдім. Батялар, болмаса братандар болады. Базарға. Самса жеп аламыз ба? Өзің самса жейміз ба? Жүр. Бала. Самсаны жеп болсаң тұр, кеттік, жүр. Ақ көйлек алу керек қазір, жүр. Жүр. Жеп алайын да. Жүр, кеттік, жолда жей бересің. Ал бүгін көшеден бір екі бала тауып алдым. Қарындары аш, жылап жүр екен. Темекі шегеді. Бәрекелді. Екеуі қарны аш еді, жылап жүр далада. Тамақтандырып, тамақтандырып үй. Бізде, короче, күніге съемка ма, бет грим, грим, әйтеуір костюм алу, ұйқы жоқ. Мынаны қараңыздаршы, міне костюм алдық. Ертең бұйырса тағы съемка, иә? Иә. Шаршадың ба? Шаршадым. Еще кеше бір күн ұйықтамай жүрік қой біз еще. Исыққа келсең, өйстіп мына центрында мынандай тәпішкемен, шортимен бауырларым. Иә, бауырларым өйстіп күтіп алады. От души бақа. Ризам, бақаға ризам. Мен де ризамын, молодец. Шампуньның дәмі деген миыма сіңіп, аузыма келіп жатыр ғой. Нисада сондай. Біздің Исықтағы Ниса салонында бәрі сондай. Есік қаласының тұрғындары, біздің Ниса салонға келіңіздер, обязательно скидкалар болады. Сізге керектің барлығын жасайды. Есік қаласындамыз, но Есік қаласында біз бекер емеспіз, иә. Бір салонға келдік, әдейі сіздерге скидка алып, сіздерге таныстыру үшін. Асқар магазинінің қасында Ниса салоны бар, сол жерге келсеңіздер. Ей, міне. Ойбай, ана. Қазір, ей, ей, бәрекелді, бәрекелді. Қалай, братан, нормально ма бәрі? Самса қазір піседі, күтіп тұрық қой сол. Ауылдың балдары ғой, ауылдың балдары. Кәні құй, құй, құй. Құй, ә. Кәні жуын. Бәрекелді кәні. Болды. Братан, болды, болды, нормально.